Ал Жамбыл облысында қуаттылығы 2 гигаватт болатын жел электр станциялары салынбақ. Осылайша аймақ билігі жаңартылған қуат көзін өндіретін нысандар санын арттыруды көздеп отыр. Қазіргі таңда өңірде жалпы қуаты 551 мегаватт болатын 22 баламалы энергия көздері жұмыс істеп тұр. Шоқпар жел электр станциясы Жаңатас қаласынан 8 шақырым жерге салынып, жыл басында іске қосылды. Ондағы 22 жел турбинасы жылына 350 миллион киловатт-сағат электр энергиясын өндіреді. Мамандардың айтуынша, бұл көлем 50 мың абонентті жарықпен қамтуға жеткілікті. На данный момент является самым крупным в Казахстане. Біз орнатқан электростанция құрылғылары қазіргі сәтте еліміз бойынша ең үлкен деп айтуға болады. Мәселен, бағананың ұзындығы 102 метр болса, қанаттарының көлемі 76,5 метр құрайды. Сонымен қоса, бұл турбиналардың өндіретін электр қуаты да жоғары. Мәселен, біз бұған дейін Жаңатас станциясына 2,5 мегаваттық жел диірмендерін орнатқанбыз, ал бұлардың қуаты 4-8 мегаваттқа жетеді. Жалпы жоба құны 60 миллиард теңге. Станцияда 20 тұрғын тұрақты жұмыспен қамтылған. Мамандар баламалы энергия көздерін өндіруге өңір өте қолайлы дейді. Қазірдің өзінде таулы аймақта орналасқан Талас пен Сарысу аудандарына инвесторлар қызығушылық танытып отыр. Бүгінде Франция, Біріккен Араб Әмірліктері, Қытай елдерінің кәсіпкерлері жел электр станциясын салмақ. Жамбыл облысына 3 компания қызығушылық танытты да. Олардың біреуі Мойынқұм ауданында жел электр станциясын салуға, және екеуі бізде Сарысу мен Талас ауданында. Жалпы Мойынқұм ауданында 1 гигаватты құрайтын жел электр станциясын салу жоспарлануда. Мойынқұм мен Сарысу мен Талас аудандарында 500 мегаваттан 2 жаңа жел электр станциясын құрылысын жүргізу жоспарлануда. Жамбыл облысында 10 жел, 6 күн және осынша су электр станциясы бар. Жергілікті билік өкілдері 2028 жылға қарай баламалы қуат көзін өндіретін нысандардың санын 25-ке жеткізбек. Қуатын 2,5 гигаваттқа арттырмақ. Жалпы өткен жылы 4348 мегаватт сағат электр энергиясы өндірілсе, биыл 4560 мегаватт сағат өндіру жоспарланып отыр. Мерей Баят, Елдар Байділда, Жамбыл облысы, 24 кейзі.